Достар, бізде резко влог басталды, и біз уже Нонидің қасында отырмыз. Бүгін Нони 30 жасқа толды. Дым реакциясы жоқ қой. Мә, 30-ға толды Нони, қандай реакция? Нормально. Нормально ма? Мә, саған енді шал болдым деңізші. Жоқ, 40-қа дейін әлі. Америкада официально 40 жасқа дейін ер адам, любой әйел адам, бәрі жас болып есептеледі. Молодой человек до 40 лет. А, все, все. Так что официально я молодой. Ё-моё, достар, қазір лайкты басып отырыңдар, и бізде влог әдемі болады деген ойдамын. Дальше қызық болады. Мен жаңа келгенмін, по идее, Астанаға. И міне, Нони 30-ға толды. Мә, саған кеше ғана 24-те еді. Кеше Так. ғана 18-де едім. Кеше ғана 18-де еді. Все, достар. Так что уақыттың қадірін біліңдер. Уақыт көзді бүйтіп жұмып ашқанша ертең 30-ға келесіңдер, 40-қа келесіңдер. 50, 60 болды, сосын уже гроб. Иә, әне, естіңдер ма, достар? И то не факт, сен 60-қа дейін өмір сүресің. Достар, біз машина жууға келдік. Қазір Нонидің Туксонын жуатын боламыз. И мен сендерге қазір көрсететін болам. Мынау до, и қазір бізде после деген кадр болады. И Нони өз машинасын от души жуып жатыр. Қандай красавица болып қалайын деп жатыр. Біз пенамен жудық. Қазір бізде эффект болады енді, достар. Қазір көресіңдер, қандай тап-таза машина болып қалады. Самомойкадан шықты, қараңдар, қандай әдемі болып қалды. Мәссаған. Соска болып қалды ғой. Міне, анау не видео түсіріп жүр. Микрочип. Иә, иә, достар, ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Бізде сағат 11-ден, 11 болып отыр. Астана қаласы. Ауа райы керемет, шепчет. Қазір біздер қайда бара жатырмыз? Біз ипподромға бара жатырмыз. Ипподром емес енді, конкретно. Былай просто атқа бара жатырмыз ғой. Нағыз еркектердің демалысы деп айтамын осыны. Сол себептен қазір біздер Нұрланның туған күні, ему стукнуло 30 лет. Сол себептен қазір біздер аттың үстіне тойлаймыз. Шабылатындар шабады, шабылмайтындар жаяу жүреді. Достар, біз Нонидің туған күнін тойлап жүрміз. Енді мен мына жерде отырмын машинада, Нонидің машинасында. Мен, короче, жылқыға мінбеймін дедім. Жігіттер кетті, ар жақта олар жылқының үстінде жүр. Мен осы темір тұлпарда, короче, қалдым ғой, достар. Айдап жүрмін осы жерде, кайф, по идее. Біз тамақ жеуге келдік мына жерде. Нони бүгін туған күні, барлықтарын білесіңдер. Мына жерде JB. Нони JB. Ё-ма, JB демеші. JB. JB отыр. Justin Bieber. Түрі бар ғой, түрі бір Майклға ма или Томасқа ма ұқсаса екен ше. Наклейка. Түрі деген Жәңгірбайға ұқсайды. Ана, не ма? Қотырбайға. Ой, Қотырбай дейді ма, не дейді? Жәңгірбай ғой. Соған JB дейді. Ұласхан деген. Ұласхан. Жәңгірбай деген үш атамасы ғой. Ұласхан. Ұласхан? Ұласхан Жанғали. Жанғали реально келеді саған, брат. Жандарбек келеді. Жандарбек, мен Жандарбек деген класстасым болған Мен де кезде бар. бірінші классымда. Жандарбек не ғой? Екеуміз өмір төбесі. Бек тәтем. Серьезно? Иә, Жандарбек, көріп жатсаң, қалайсың, қаяқтасың, жазып жіберші комментарийге, тауып алайын десең. Или жди меня-ға барып тауып алайын. Иә, жди меня 937 9990. Менде ше 99 99 видео болып тұр. Сіз 2х деген түріңіз сондай угарный, да? Каналымда ше Біз ойланып қалған 99 видео болып тұр, 99. 99? Менде 1300 видео. Қалай? Енді бұл екінші канал ғой. По факту сөйлесіп аламын. Достар, біз Нонидің үйіне келдік. Қазір кішкене отырамыз да, дальше кетеміз, иә? Біздің үйге десең. А? Біздің үйге десең. Нонидің, Нонидің. Нонидің үйі ғой енді бұл. Ағамның үйі деп. Біз кафеге келдік, қазір Нонидің туған күнін тойлайтын боламыз. Мына жерде бізде жігіттер фотоға түсейін деп жатыр. Столды дайындап жатыр. Нони 30-ға толды, достар, 30-ға. Мына жерде Жандос жүр, че-то. Жандос! Жандос! Қарамайдым. Бірінші мынаны түсір ғой. Или. Екеуміз қазір туған күнде отырмыз. Кімнің туған күнде? Иә, Біледі. әрине, бұл Мадина Садвақасовтың туған күні. Бұл, по идее, ше, бұл видео изначально Нонидің туған күні болып басталды. Так что бәрі біледі. Че там, қалай эмоциялар? В общем. Эмоциялар все стабильный. Қалай случайно отырасың? Более такой сдержанный. Кім айтты случайно? Как будто интервью. На самом деле ондай емес. Интрига. Безбашенный ғой. Два, три! Можете поворачиваться, бро. Ема! Ема, Нони! Мне нужно угадать, да? Да. Да, конечно. Да не дорогу! Знаете что? Я вам посоветую. Это крыса, ребята! Да! Вы отгадали, да правильно? Вот давайте. Давай, давай, давай. Мне интересно. Куда? Давай, давай, давай. Влево, влево теперь. Влево, Влево? и вниз. Влево и вниз. И вниз. Лево и вниз, да? Да, влево и вниз. Это что, скорпион? Вот, шип, шип. Это улитка, да? Нет, разум. 10, 9. Это же пистолет! Я в первый раз в жизни вижу, что пистолет боялись. Ну на этом мы заканчиваем. Спасибо за участие. Эй, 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 эй! Тима, нельзя! Тима! Здесь мои правила. Давай, давай! Олимпийский! Жан жағын ұстап көрсе, жан жағын. Кукла. Это правильный ответ? Давайте похлопаем! Бурные овации, овации этому красавчику. Давай, давай, давай. Баста, баста, Тима, Тима, баста. Оригинально вот. Уи! Жарыс болып отыр десейші. Достар, бізде осырудан жарыс болып отыр. Жандос бәрін жеңіп жатыр пока что. Мынандай машинада. Мен әлі осырып бір отыр ретте ғой. жоқ. Ё-моё, сасып кеткен ғой мына жер. Нони қарап басын Нони үш түсіріп, рет, Тима екі рет. настроениесі жоқ болып кеткен ғой. Олар бес рет озып. Біз, короче, достар, не деймін, міне ұстап тұршы мені, түсірші. Достар, мен қазір ұстап тұршы мені. Достар, мен қазір не деймін? Өйтіп жақын алмасаң. Әдемі аламын, әдемі. Біз туған күннен қазір шықтық. PlayStationге барамыз. Уже шаршағанбыз, ұйқымыз келіп тұр. 4 сағат ұйықтағанмын, ертең тағы да жол жүрем. Сендерден бір просьба. Лайктарыңды басыңдар, арнаға тіркеліңдер және де комментарийларыңды. Йоу! Йоу! Мына жерде JB J JB. Достар, біздің PlayStation'ымыз отмена болды. Біз үйге келдік. Міне, Нонидің мына рабочий столы. Мына жерде бізде GoPro, микрофон және де мына жерде әртүрлі мынандай аудио заттар, мына шнурлар, наушник. Короче, осы жерде жұмыс істейді. Мынандай үш экраны бар. Қазір мен плотно отырып FIFA ойнайтын боламын, достар. Өте қатты ойнағым келіп жатыр фифаны. Фифаны өте қатты жақсы көремін. Біз, короче, өкінішке орай бара алмай қалдық PlayStationге, өйткені жігіттер шаршады и ұйықтаймыз деді. Достар, мен өз қалама келдім Нонидің туған күнінен. Міне, Теміртау бізде. Әдемі ма, жігіттер? Комментарийға жазып кетіңдерші. Видеомыз осымен аяқталады. Видеоға лайктарыңды басыңдар, комментарийларыңды жазыңдар және де арнаға тіркеліңдер. Дала өте суық. Қызықты влог болды деп ойлаймын. Бәріне пока, достар, давайте.